Ануар, приветствую и передаю тебе слово. Көп рахмет, ардақ, я айтарымыз көп, әуелі аңдатпа. Екібастұз, Жезқазған, Өскемен, Павлодар риддері. Тағы қай аймақтарда қазандықтар істен шығып жатыр? Қыстың қамын биліктегілер неге жазда ойламаған? Аязда далада қалғандарға қандай көмек көрсетілуде? Тараздың көшелерін көктайғақ басты. Көлік жүргізушілермен қала тұрғындарының жүріп тұруы қиындай түскен. Енді арқасына рет-ретімен тоқталайық. Францияның Орталық Азиямен жасаған сауда саттығының 90% Қазақстанға тиесілі. Екі мемлекет энергетика, тау-кен өндірісі, жеңіл өнеркәсіп, құрылыс, аэроғарыш, машина жасау және тағы да басқа салаларда тиімді жобаларын жүзеге асырып келеді. Бүгін мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев ресми сапармен Францияға барды. Екі күнге жалғасатын келіссөздер мен кездесулер барысында арадағы ынтымақтастықты арттыруға бағытталған ортақ жобалар талқыланады. Президент Францияның беделді һәм белгілі бизнес өкілдерімен кездесіп, Қазақстанның инвестициялық мүмкіндіктерін таныстырады. Француздар біздің елде қандай салаларда инвестиция салуға ниет танытып отыр? Парижден әріптесім Асылбек Тойбек тарқатып айтады. Көне шахар Париж бен Астананың арасындағы алыстықты өзара сауда экономикалық байланыс жақындатады. Бүгінгі таңда Қазақстанда Франция инвесторлар саны бойынша бестікке кіреді. Алдағы уақытта байланысты бекем етуге француздар бейіл. Олар әсіресе энергетика, логистика салаларында жобаларды жүзеге асыруға ерекше қызығушылық танытып отыр. Француз билігі Қазақстан президентін жоғар деңгейде қарсы алуға барынша тыңғылықты дайындалған. Бұлай ілтипат танытуларының да жөні бар. Қазақстан Франция үшін ең құрметті серіктестерінің бірі. Оның үстіне Қасым Жомарт Тоқаевтың Францияға бұл алғашқы ресми сапары. Бұған дейін тек телефон арқылы сөйлесіп, арадағы байланысты нығайту үшін жүзбе-жүз кездесуге Эммануэль Макрон Парижге шақырған. Соның сәті түсіп, мемлекет басшысы ресми сапармен арнайы келді. Макрон өз резиденциясында Елисей сарайында салтанат атпен қарсы алды. Құрмет көрсету шараларынан соң қос тарап кеңейтілген құрамда кездесті. Президенттер сауда экономикалық, инвестициялық, мәдени-гуманитарлық қарым-қатынастарды жаңа деңгейге көтеру жолдарын талқылады. Сонымен қатар халықаралық мәселелер мен Орталық Азиядағы жағдайға байланысты ой алмасты. Бұл Париждегі ең айшықты һәм тарихи нысан. Негізгі атауы мүгедектер үйі. Әу баста әскерилерге арнап салынған, оның алыстан мен мұндалап тұрған күмбезіне 12 келі алтын кеткен. Дәл қазір бұл жерде музей, сонымен қатар қалаға келген ең құрметті қонақтарды қарсы алатын салтанат сарайы. Француз тарапы Қазақстан президентіне деген құрмет көрсету шарасын көне шаһардың тағы бір тарихи нысанында жалғастырды. Бүгінгі таңда Франция мен Қазақстан арасындағы сауда айналымы артып келеді. Мәселен, пандемияға қарамастан өткен жылы 3 миллиард долларды құраған, ал биылғы жылдың 9 ай көрсеткіші бойынша 2,5 миллиард доллардан асқан. Бұл табысты бірқатар салалар бойынша еселеуге қос тарапта да барлық мүмкіндік бар. Ауыл шаруашылық, туризм және денсаулық салалары. Біз осы салаларға көбірек көңіл бөлуімізге болады деп ойлаймын. Денсаулық сақтау жөнінде айта кетсек, бұл салада да Францияның тәжірибелері өте үлкен, көп, сауатты мамандар бар. Сауатты компаниялар бар. Сөзсіз, медицина саласындағы әріптестік аса маңызды, алайда энергия тапшылығы жаһан жұрты үшін ортақ мәселе болып тұр. Бұл ретте француздарды Қазақстанда энергетика секторында жүзеге асырылып жатқан жобалар қызықтырады. Президент Тоқаев made very strong public statements
Президент Токаев көмірдегі бейтараптылығына қол жеткізу туралы мәлімдеме жасағанын білеміз. Қазір Қазақстан электр энергиясын көмір жағу арқылы алады. Сондықтан елдеріңіз жасыл энергетика бойынша өте маңызды жобалар әзірлеп жатыр. Әрі Қазақстанда атом энергетикасы жиі айтылатын болды. Бұдан қорықпау керек. Мен французбын. Біздің елде 19 атом электр станциясы, 28 ядырлық реактор бар. Біз осы станциялардың жанында тұрамыз. Олар қауіпсіз, жақсы жұмыс істейді. Атмосфераға тастайтын улы газ да аз. Машина жасау саласында да әріптестік көкжиегі кеңеймек. Президенттің бұл жолғы сапарынан кейін елордадағы француз-қазақ компаниялары бірлескен электровоз жасау өнеркәсібінің қуаты артады. Қазіргі таңда сұранысқа сай өндіріс ішкі нарықты қамтамасыз етіп отыр. Ал 2025 жылы электровоз жасаудағы отандық үлес 40%-ға жетеді. Мамайдар дайындалады, кәсіпорын кеңейеді, экспорт ұлғаяды, жұмыс орындар жаңадан пайда болады, экономикамызға салық түседі. Экспорттан енді импорттан тәуелділігіміз азаяды. Бұл заводтың төңірегінде орта және кіші бизнес дамуға мүмкіншілік болады. Біреулері бір саймандарын шығарады, кәсіпорындар, басқа да құрал жабдықтарды шығаруға мүмкіншілік болады. Президенттің мемлекеттік сапары ертең де жалғасады. Франция Республикасының жоғары палатасының төрағасы мен экономикалық серіктестік және даму ұйымының бас директорымен кездеседі. Сонымен қатар француздық іскер топпен жүздесіп инвестициялық жобаларды талқылайды. Асылбек Тойбек және Асылбек Құспан, Әнуар Әбілда, Жібек жолы, Париж. Сонымен қатар мемлекет басшысы Парижде француз халықаралық қатынастар институтының негізін қалаушы Тиери де Монбриальмен кездесті. Қасым Жомарт Тоқаев Еуропаның ең ықпалды сараптама орталықтарының бірі саналатын француз халықаралық қатынастар институтының беделі туралы хабардар екенін атап өтті. Әңгімелесу барысында олар өзекті геосаяси мәселелермен әлемдегі процестердің даму перспективалары жөнінде пікір алмасты. Мемлекет басшысының Францияға жасаған ресми сапарын саясаттану ғылымдарының докторы Мұхит Ардагер Мырзамен кеңірек талқылайтын боламыз. Мұхит Мырза бізбен Брюссельден байланысқа шығып тұр. Мұхит Мырза, ассаламу алейкум деп алайық әуелі. Енді Франция Қазақстан үшін... жақсы, көп рахмет. Енді Франция Қазақстан, ал Қазақстан Франция үшін қандай мемлекет? Енді мынау біле білсек, Франция жалпы Қазақстан экономикасына инвестиция құйған ең ірі 5 мемлекеттің сапында. Жалпы бұл екі мемлекетті не байланыстырады? Біріншіден бастай, Франция жалпы біздің, сіз өзіңіз дұрыс айтып кеттіңіз, біздің негізгі 10 сырты мынау сауда сатып бойынша біздің ең негізгі 10 партнеріміздің бірі. Екінші, Франция бұл Еуропалық одақта, оның ішінде Францияның дауысы әрқашан ықпалды. Жалпы Еуропалық одақтың негізін қалаушылардың бірі, атсы основателі дейді ғой, бұл оның ішінде бірінші орында әрине Франция, Германия. Сосын Франция, егер біз былтырғы сауда саттық айналымын қарасақ, көлемі 3.1 болатын. Яғни сауда саттық жағынан Франция біз үшін өте маңызды партнер. Сонымен қоса, егер біздің сауда саттық немесе экономикалық біздің байланыстарымызға қарасақ, Франция біздің уран өндірісінің, яғни атом өндірісінің негізгі алушылардың бірі. Өйткені өзіңізді жақсы білесіздер, Францияда атом энергетикасы, атом энергетикасын өндіру, шығару, экспорттау ең озық мемлекеттердің бірі. Сонымен қоса, дүние жүзінде Франция осы атом энергетикасы бойынша ең қауіпсіз мемлекет. Өйткені, мәселен, өзіңіздер жақсы білесіздер, Японияда Фукусима болды, басқа мемлекеттері де болды. Бұрынғы кеңес дәуірінде осындай инциденттер кеңес мемлекетіне болды. Ал Францияда осы атом энергетикасының тарихында, өндіру тарихында бір инцидент болған жоқ. Яғни Қазақстан қазіргі таңда атом энергетикасына үлкен мән беріп жатыр. Сондықтан Францияның тәжірибесі біз үшін өте маңызды, ол бір. Ал екінші жағынан Франция қазіргі таңда өзіңіз жақсы білесіздер, біздің су жаңа сайланған біздің президентіміздің 7 жылдыққа, егер біз салыстырсақ, Францияда Макрон өзінің екінші каденциясына мамыр айында
сайланған болатын. Яғни, былайша айтқанда, екі енді сайланған президенттің кездесуі болып жатыр. Өйткені біздің президент, Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев Францияға жаңа сайланған президент болып тұңғыш сапары жалпы Европаға. Сонымен қатар Макрон қазіргі таңда өтті европалық басшылардың ішіндегі ең ықпалды өзінің сөзі өтетін ықпалды саясаткерлердің бірі. Жақсы, Мұхит аға, түсінікті, көп рахмет. Енді мынау жаңа екі елді байланыстыратын өзекті мәселелердің бірі бұл энергетика дедіңіз. Енді мынау Эммануэль Макронды жалпы ықпалды президенттердің бірі дедіңіз. Енді Эммануэль Макрон мырзаның көптеген саяси шиеленістердің арасында жүретін және соны шешуге мүдделі саясаткер ретінде жақсы білеміз, көпке жасырын емес. Біздің мемлекет басшысы да дипломатия жолын құп көреді, келіссөздердің бастауы болады деп айта аламыз ба? Жаңа келіссөздердің қандай өзгерістер күтеміз? Әрине, біз егер біз Қазақстан Республикасының президентінің дипломатиялық және ең жоғарғы деңгейінде, яғни мынау халықаралық ең басты ұйым өзіңіздер жақсы білесіздер, бұл ООН, яғни президенттің үлкен тәжірибесі халықаралық деңгейінде, азиялық деңгейінде, жалпы халықаралық аренада менің ойымша ұлысының тәжірибесі өте мол, сонымен осы Макронның тәжірибесін ескерсек, яғни медиация жағынан Франция, жалпы Францияның сыртқы саясат тарихында медиация жасау, медиатор болу және сыртқы саяси ведомстволарының өте ықпалды. Сондықтан сыртқы саясат Франция үшін әрқашан маңызды. Сондықтан менің ойымша, әрине бұл тұспа-тұс келіп отыр. О жағынан біз жас мемлекет болсақ та, о жағынан тереземіз тең деуге де болады. Өйткені Франция енді өзінің мемлекеттілігінің тарихы өте зор. Сосын тағы да сіздің сұрағыңызға тағы да бір жауап келгім келіп отыр. Егер біз тарихқа үңілер болсақ, Қазақ мемлекетінің тұңғыш көне европалық карталарының бірі Франциядан картографтар жазған болатын. Бұл яғни 15-16 ғасырдың маңайындағы әзірленген Қазақ мемлекетінің карталары тарихи, өйткені өзіңіздер жақсы білесіздер. Былтыр тұңғыш рет біздің Қазақ мемлекетінің тарихымызда осындай көне европалық атлас шығарған болатын. Және осы зерттеулердің барысында Франция мемлекетінің картографтың үлесі өте көп. Және осы мәселе бойынша қазір Брюссельде өзімнің ғылыми зерттеулерімді жүргізіп отырмын. Жақсы, көп рахмет, Мұхит Мырза, естеріңізге сала кетейік. Бізбен Брюссельден байланысқа шыққан Мұхит Ардагер Мырза. Көп рахмет, алдағы уақытта осы мәселені өзіңізбен тағы да міндетті түрде талқылайтын боламыз. Сау болыңыз. Ал біз хабарымызды әрмен қарай жалғастыратын боламыз. Енді ел жаңалықтарына ойыссақ, еліміздегі барлық жылу электр станцияларына техникалық аудит жүргізілетін болды. Бүгін премьер-министр Әлихан Смайылов энергетика сондай-ақ индустрия және инфрақұрылымдық даму министрліктеріне осындай тапсырма берді. Ал ұлттық экономика министрлігі тарифті инвестицияға айырбастау бағдарламасы аясында коммуналдық кәсіпорындардан түсетін әрбір өтінімді мұқият тексеруі тиіс. Екібастұздағы жағдай барлық әкімге сабақ болуы керек, деді ол. Бүкіл елді жарықпен жарылқаған Екібастұз жылусыз қалтырап отыр. Кешелі бері әупірім деп 10 қазандықтың 6-ауын іске қосқан еді. Таңға қарай тағы 25 көп қабатты, 90 шақты жер үйдің жылу желілері сыр берді. Бүгін үкімет сағатында облыс әкімі осылай деп есеп берді. Өз кезегінде жылу желісінде ыстық су бар. Бірақ көрсетілген үйлердегі ішкі жылу жүйесін қалпына келтіру керекпіз. Сол үшін қосымша тағы да 23 бригада басқа қалалардан көмекке келді. Сонымен қатар, жылсыз қалып отырған тұрғындарға 1200-ге жуық жылытатын құралдарды жеткізу ұйымдастырылды. Қақаған аязға Өскеменнің жылу желілері де шыдас бермеді. Қаладағы нөмірі 15-ші қазандық істен шығып, тұрғындарды тығырыққа тіреді. Өскемен жылу орталығында 7 қазандық, 6 турбо агрегат бар. Екі агрегатта жоспарлы жөндеу жүріп жатыр. Желідегі су температурасын көтеру мақсатында орталық басшылығы мердігерлермен бірге жұмысшылар санын ұлғайтуды шешті. Қыс басталмай жатып, жылу желілерінің желі шығып жатқаны жергілікті әкімдіктерге сын. Бүгін үкімет басшысы тиісті министр барлық энергетикалық нысандарға техникалық тексеру жүргізуді тапсырды. Жүргізілген жөндеу жұмыстарының сапасын тексеру қажет. Апат қаупі жоғары объектілер бойынша
жабдықтары мен инфрақұрылымына ерекше назар аудару керек. Барлық жылу және энергия жүйелерінің қауіпсіз әрі үздіксіз жұмысын қамтамасыз ету үшін осы объектілердің меншік иелерімен жұмыс жүргізу керек. Ал ұлттық экономика министрлігі тарифті инвестицияға айырбастау бағдарламасы бойынша коммуналдық кәсіпорындардан түсетін әрбір өтінімді мұқият тексеру тиіс. Жергілікті әкімдіктер тұрғын үй инфрақұрылымын жөндеуге бөлінетін қаражаттың өз орнына жұмсалуын қатаң бақылап, қыстың қамын жазда ойлау керек. Гүлжазира Ғалиқызы, Жаңабай Ахметов, Жібек жолы. Жезқазғандағы жылу электростанциясында да бір қазандық істен шықты. Қазір облыс орталығын жылумен үш агрегат қамтамасыз етіп отыр. Салдарынан баспаналардағы температура едәуір төмендеген. Айта кетейін, екі күн бұрын ғана жылу орталығындағы 5-ші қазандықта ақау шығып, жұмысын тоқтатқан еді. Араға бір тәулік салып, оқиға қайталанып отыр. Мысты өңірдегі жағдайды тілшіміз Айзада Оразхан айтып берсін. Жезқазған жылу электр станциясында екі тәулікте екі қазандық істен шықты. Алғашқысы 27 қарашада жұмысын тоқтатса, кеше кешкілік нөмір 6 қазандықта апат орын алды. Қазір қалаға жылуды қалған 3 қазандық беріп тұр. Шаһар бойынша баспаналардағы жылу 9 градусқа дейін азайды. Қызығы, істен шыққан екі қазандықта биыл жөндеуден өткізілген. Екі тәуліктен бері баспаналары күрт суыған жезқазғандықтардың назары да үміті де жылу электр станциясында. Қыс келіп, қырау түскелі қаладағы жылу мәселесі мәземес. Вот с октября месяца в доме холодина. Қазан айынан бері үй бір жылымай қойды. Соңғы екі тәулікте жағдай тіптен қиындады. Аяз күшейді, құбырларда жылу жоқ деуге болады. Жергілікті билік болса, мән-жайды тек кеше кешкілік уақытта ғана бұқаралық ақпарат құралдары арқылы хабарлады. 27 қарашада істен шыққан 5 қазандық жөнделді деп сүйіншілегені сол еді. Нөмірі 6 қазандық жұмысында да ақау шығып, дереу тоқтатуға мәжбүр болды. Сейчас в работе 3 котла агрегат. 7-9-11 қазандықтар жұмыс істеп тұр. Әрине, бұл тұрғындарға сапалы жылу беруге жеткіліксіз екенін түсінеміз. Жылу талапқа сай берілмей тұр. Қолдан келгеннің бәрі жасалып жатыр. Жағдайды бақылауға алдық. Жоспар бойынша күн батқанша 6 қазандықты іске қосамыз. Артынша 5 қазандықтағы жөндеу жұмыстары аяқталып қалар. Жезқазған жылу электр станциясы Қазақмыс Энерджи жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің меншігінде 70 жылға жуықтаған стратегиялық нысанның тоз-тозы шыққан бүгінде. Жылда жөндеу жұмыстары жүргізілгенмен нәтиже шамалы. Айталық, биыл осы мақсатқа 4 миллиардқа жуық теңге жұмсалыпты. Істен шыққан екі қазандықта ағымдағы және күрделі жөнделгендер тізімінде бар. Соған қарамастан жылу маусымы басталмай жатып, қос нысанда ақау орын алып отыр. Айзада Оразхан, Нұрлан Бақыт, Жібек жолы, Ұлытау облысынан. Жалғастырамыз. Бүгін Сенат төрағасы энергетикалық кешен объектілерінде тексеру жүргізу қажеттігі туралы мәлімдеді. Мәулен Әшімбаевтың айтуынша, депутаттар бұл мәселені үкімет алдында көтеру керек. Бірақ қазір мемлекеттік органдар Екібастұз қаласын тезірек жылумен қамтамасыз ету мәселесіне ден қойған. Сонымен қатар, басқа аймақтардағы осындай оқиғаларды болдырмаудың амалын қарастыру бірінші мәселе. Әшімбаев проблемалы жылу электр орталықтарын мемлекеттік меншікке қайтару туралы айта отырып, әрбір жағдайды жеке-жеке қарастыру қажеттігін тілге тиек етті. Егер активтер емес, стратегиялық объектілерді мемлекет меншігіне қайтаруға байланысты мәселелер болса, яғни жылу электр орталықтары сияқты объектілер, онда бұл мәселелер қаралады. Барлығына бірдей шешім шығарылмайды. Кейбір аймақтарда жауапты инвесторлар болуы мүмкін. Егер олар бәрін дұрыс жасаса, уақытында жөндеу жұмыстарын жүргізсе, өз міндеттемелерін орындаса, әлеуметтік және экологиялық ережелерді сақтаса, онда олар әрі қарай жұмыс істей алады деп ойлаймын. Қоса кетейін, бүгін Сенатта Қазақстандағы сот жүйесін реформалау мәселелері де талқыланды. Жұмыс тобы қамауға алумен байланысты емес, бұлтартпау шараларын қолдануды кеңейту ұсынды. Мысалы, зорлық-зомбылықсыз қылмыс жасағандарға электронды білезік тағу мәселесі қаралды. Парламенттегілер күш органдарының судьяларға қысымын төмендету тетіктері де пысықталды. Жуғарыда Абай облысының орталығы Семей қаласында Абай жастары тұрғын үй бағдарламасы іске қосылмақ. Санаулы күндердің соң бағдарламаның нақты талаптары жарияланып, құжаттарды
қабылдау басталма. Қазір осы мақсатта қалалық бюджеттен 573 миллион теңге бөлінген. Динара Ерболғыз тарқатып айтады. Аймақ жеке облыс болып құрылғалы Семейде жағымды жаңалықтар еселеніп жатыр. Енді қала жастары үшін арнайы баспана бағдарламасы құрылды. Бағдарламаның әкімшілігі қалалық тұрғын үй инспекциясы, ал операторы Отбасы банк болып тағайындалды. Мен өзімді осы жас отбасылардың бірі болып табыламын. Қазіргі таңда өзімізде біз пәтер жалдап тұрып жатырмыз. Сондықтан да осы жоба іске қосылады дегенде естігенде өте қуанышты болдық. Қазіргі таңда Семей қаласы бойынша тұрғын үй кезегінде 18 бен 35 жас аралығындағы 4250 адам кезекте тұр. Мамандар тұрғын үйлерді бұл тізімде тұрмағандардың де алуына мүмкіндік болады деп отыр. Себебі қалада түрлі салада еңбек етіп жүрген жас мамандар мен жас отбасылар да жетерлік. Басталғанда негізгі талаптары ол 18 жастан бастап 35 жасқа дейін. Основной критерий сол, содан кейін бастапқы взнос болады 10%. Алған пәтерлері үй пәтер болса 15 миллионнан аспау керек. Қазір солай. И 5% ол жилищный займ. Абай жастары тұрғын үй бағдарламасына қалалық бюджеттен 573 миллион теңге бөлінген. Құрылысы салынып біткен пәтерлерде дайын. Пәтер алатын жастар баспананы қай ауданнан алатынын өздері таңдайды екен. Динара Ерболғызы, Жібек жолы, Абай облысы, Семей. Сыр өңірдің жастары Байқоңыр қаласында бас қосып, облыстық жастар слетін ұйымдастырды. Жұлдызды қалашық жеткіншектерін елдік рухқа тәрбиелеп, тұғырлы тұлға болуларына жол көрсетуді көздейді. Шарадан тілші жалғастырады. Байқоңыр Ресейге ұзақ мерзімге жалға берілгені белгілі. Сондықтан мұнда көршілдің салт санасы үстемірек. Қара көздеріміз қазақы құндылыққа сусында өссін деген ниетпен соңғы жылдары бірнеше білім ұясы бой көтерді. Енді міне Қызылорда облыс әкімінің бастамасымен Байқоңыр жастарын қолдауға бағытталған кешенді жоспар қолға алынып отыр. Аталмыш жиын сол құжат аясында ұйымдастырылды. Ресей тарапымен тығыз қарым-қатынас орнатылған. Біздің осы Байқоңырда Байқоңыр бөліміміз жұмыс жасайды. Алдағы 3 жылда кешенді жоспарларымыз тұр. Осы жоспарының аясында жастарды мәдени, рухани, жан-жақты қолдауға бағытталған іс-шаралар жоспары әзірленген. Жиын барысында жастар саясаты бағытындағы арнайы секциялық жұмыстар жүргізіліп, тәжірибе алмасу болды. Сондай-ақ өзекті мәселелерді саралауға арналған пленарлық отырыс ұйымдастырылды. Біз алдағы уақытта бірлескен түрде бастамаларымызды жалғастыра бермекпіз. Мәселен, жуырда байқоңырлық 40 оқушы Қызылорда қаласына саяхаттап қайтты. Енді Қазақстанның өзге өңірлеріне де сапар ұйымдастыру жоспарымызда бар. Байқоңыр жастары жаңа технологияның қыр-сырын меңгеруге бейім. Қазір мұнда бірнеше робототехника үйірмелері жұмыс істеп тұр. Слет делегаттары зияткер жастардың жобаларымен танысып, білімдерімен бөлісті. Қазіргі таңда біздің құрастырған роботымыз ол арқандас робот болып есептеледі. Мақсаты бұл өзіміздің қазақи нақышты дәстүрімізді нақыштау, яғни басқа өзге елдерге таныту. Жиынға қатысушылар ғарыш айлағы мұражайына барып, жұлдызды қалашықтың ғасырлық тарихымен де танысты. Елжас Әбілда, Жасұлан Бақытбек, Жібек жолы, Байқоңыр. Атырау облысында кәсіпкерлікке бет бұрған жастардың саны артып келеді. Расында да қуантады. Қазіргі таңда 500-ден аса адам өз ісін бастауға мемлекет тарапынан грант ұтып алған. Осылайша жұмыссыз жүрген жастар өз істерін дөңгелетіп отыр. Аймақтағы тілшіміз жалғастырады. Айжан Сейсенбайдың бағы жанды. Ол осыдан 3 ай бұрын мемлекеттен қайтарымсыз грант жеңіп алып, логопед орталығын ашқан. Қазір орталыққа ай сайын шамамен 50-60 шақты әртүрлі жастағы бала келеді. Сұраныста артқан кәсіпкер алдағы уақытта қосымша құрылғы алып, ісін одан әрі дамытуды жоспарлап отыр. Қазір көп күніне 10 шақты бала жеке жұмыс атқарады, жұмыс жасайды мамандарымыз. Орталығымызда 6 логопед маман және 1 психолог маман қызмет атқарады. Біздің орталықтың басты ерекшелігі тек қана сөйлеу тілі бұзылыстары бар балаларға арналған. Айжан сияқты грант ұтып алғандардың саны аймақта 500-ге жетеді. Көбі шағын бизнеске бет бұрған. Жалпы жобаға 800-ден аса жұмыссыз жас қатысқан екен. Бағы жанғандардың көбі ауыл жастары. Бұдан өзге жұмыссыз жастарды жұмысқа тарту мақсатында бірнеше жоба қолға алынған. Қазіргі таңда Атырау облысы бойынша 552 адам өз ісін бастауға мемлекет тарапынан грант алды. Оның ішінде 61%, 343-ші ауылдық жерлердің тұрғындары. Бізде жастар практикасы бар, алғашқы жұмыс орындары бар, ұрпақтар келісім шарты бар. Сондай жобалар арқылы жастарды жұмысқа тарту.
Грант алушылардың 242-сі жастар, 226-сі көп балалы аналар, ал 8-і атаулы әлеуметтік көмек алушылар. 30-ы мүгедектігі барлар болса, 8-і асыраушысынан айырылғандар. Бүгінде 100-ден аса жұмыссыз жас жеке кәсіпкер ретінде тіркелді. Жұлдыз Қайратқызы, Нұрбек Шайден, Жібек жолы, Атырау облысынан. Қарашаның соңғы күндері қазақстандықтар табиғаттың тосын мінезін көруде. Еліміздің солтүстік өңірлері аязбен арпалысып жатқанда оңтүстіктегілер кешелі бері көк тайғақтан көз ашпай келеді. Жамбыл облысы аумағындағы тас жолдар жабылып, Тараздағы әуежай өз жұмысын тоқтатқан. Тақырыпты өңірдегі тілшіміз баяндайды. Тараздың көшелері кеше түннен бері кептеліске толы. Кешқұрым майдалап жанған жауын таңға жуық көктайғақ мұзға айналды. Салдарынан Таразда жол апаты жиілеп, тұрғындардың жүріп тұруы қиынға соқты. Облыс орталығында көктайғақтың салдарынан 100-ден аса тұрғын медициналық көмекке жүгінген, оның төртеуі ауруханаға жатқызылды. Зардап шеккендердің арасында балалар да бар. Себебі мезгілдің тосын мінезіне қарамастан Тараздағы мектептерде сабақ тоқтатылған жоқ. Ал Қарашаның 28-нен 29-ына қараған тәулікте облыс аумағында 15 жол апаты орын алған. Қазір жол көлік оқиғаларына сараптама жұмыстары жүргізіліп жатыр. Көлігіміз жүрмей тұр, 10-15 минут болды, қыздырып отырмыз әлі. Қанкетеп келдік Қазанға. Машинамыз тайып. Енді жолда абай болыңыздар. Машиналардың жүруі қиындап, әрең келдік. Біз енді ерте келдік, ерте келгенде іштен себілген жоқ. Себілсе сол сағат 8:30-9:00 себілген шығар. Оған дейін себілген жоқ. Әрең жеттік. Пробка жалғасып отыр қалада. Трассаның бәрі жабық қой, қаланың шет-шетінің бәрі жабық. Қалан үшін өз көктайғақ болып отыр қазір. Әкімдіктегілердің айтуынша кешелі бері Тараз көшелеріне 420 текше метр құм мен 200 тонна тұз себілген. Тазалау жұмыстары барысында көшелер мен тротуарларға, аялдамалар мен білім беру және денсаулық сақтау нысандарына баратын жолдарға басымдық берілуде. Құмтұз шашу жұмыстарына жалпы 16 арнайы техника жұмылдырылды. Қала аумағындағы 79 көшеге құмтұз себу жұмыстары толықтай жүргізілді. Жұмыс жоспары бойынша 185 адам қазіргі таңда қалада жаңа мұздақтар тазалау жұмыстарын жүргізуде. Ауа райының қолайсыздығына байланысты кешелі бері өңірдегі әуежай қызметі де жұмысын уақытша тоқтатты. Сонымен қатар көктайғақтың салдарынан Шымкент, Тараз, Алматы тас жолдары да жабылды. Жол қауіпсіздігіне жауаптылар тұрғындарды сақтық шараларын мұқият сақтауға шақыруда. Нұржан Қадырәлі, Асылбек Жолшыбек, Жібек жолы, Жамбыл облысынан. Беларусь Республикасында Қазақстанның мәдени күндері басталды. Шара екі елдің арасындағы дипломатиялық қатынастың 30 жыл толуына орай ұйымдастырылған. Кеше Минскіде қазақ киносының күндері бастап алды. Онда қазақ халқының бай мәдениетін, тарихын насихаттайтын отандық туындылар талғампаз көрерменге тарту етілді. Қала тұрғындары мен қонақтары Қазақстан жайлы тың деректермен де танысты. Жалпы екі елдің арасында мәдениет саласындағы байланысты жаңа деңгейге көтеру жоспарланып отыр. Қазақ ұлттық Құрманғазы атындағы консерваториясы мен Минск қаласындағы музыкалық академияның оқу балалары мен осы мәдени саладағы оқу бағдарламалары мен сол сабақтастығымызды пысықтайтын боламыз. Және де Қазақстанның жаңа өзінің тарихи аты бар квартет Ғазия Жұбанова атындағы концерттері жоспарланған, мастер-класстары жоспарланған. Көзқарақты көрермен әзірге айтарымыз осы.